Австрияның Порт Кэмпбелл қаласының көшелеріне мыңдаған адам жиналды. Олар биіктігі 200 метрлік мұржаның құлатылуын тамашалау үшін Волонгог ауданына жаппай ағылған. Бұл жергілікті тұрғындар үшін тарихи оқиға десек те болады. Себебі алып нысан ұзақ жылдар бойы мұз қорыту зауытының түтінін түтетіп, әрі кемелер үшін маяктың рөлін атқарып, тіпті шаһардың ең танымал символына айналған. Мұнара 1965 жылы салынып, оның құрылысына 7 тонна бетон, кірпіш және темір жұмсалды. Ал оны бұзу үшін 1000 зарядтық жарылғыш зат қолданылып, жақын маңдағы үйлердің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілген.